Түлкібас ауданының білім бөлімі Әлсімі комитетінің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің әдіскері Оразбаева Гүлдана Бейсенбайқызы. Біздің осы қазір таңда қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша қарайтын болсақ, білім саласы жылдан жылға өркендеуде. Атап айтатын болсақ, жақында ғана аудандық пәндік олимпиадасы болып өтті 5-6 сынып оқушылары арасында. 7-8 және 9-11 сынып оқушылары Құда қаласа осы желтоқсан айында болмақ. Бізде қазір таңда осы қыркүйек айынан бастап жыл сайын болатын Жақсылар дастан айтайын жобасы аясында Шора батыр жыры биыл қамтылмақ. Қыркүйектің аяғында болмақ еді, қазір таңда кейінге қалдырылды. Біздің қазір таңда балаларымыз осы қазақ әдебиетіне қызығушылығы өте жылдан жылға артуда, осы жылға жан-жақ дайындалуда. Сонымен қатар бізде өзіміздің жерлесіміз, осы кемеңгер ұлағатты жазушымыз Мархал Байғұттың жыл сайын дәстүрлі түрде Түлкібас ауданының әкімдігімен және тілдер бөлімінің бірлесе отырып, біздің білім бөлімі Мархал Байғұт оқулары жыл сайын өткізеді. Жыл сайын желтоқсан айында қорытындылау кезеңі болатын еді. Бұл жерде жеңімпаз оқушыларға қаржылай сыйлықтар және мадақтама сыйлықтар берілетін еді. Биыл енді біздің кемеңгер жазушымыздың мерейтойына орай жылдың соңына қалдырып отыр. Бұл Мархал Байғұт оқуларын біз ауыз толтырып аса мақтанышпен айта аламыз. Себебі бұл жерде Мархал Байғұт атамыздың шығармалары талданып, талқыланып, суреткерлігі жан-жақты талданатын болады. Осы Мархал Байғұт оқуларын біз өзіміздің аудан бойынша дәстүр түрде өткізіп келе жатырмыз. Алдағы жылда жоспарлы түрде облыс көлемінде ендірсек деген жоспарымыз бар. Сонымен қатар бізде аудан көлемінде барлық педагогтар арасында педагогикалық идеаль фестивалі болды. 22 қараша күні Түркістан қаласында облыстық кезеңі болды. Біздің әр пән бойынша пән педагогтарымыз бар, байқауға қатысып, жүлделі орындар иеленіп қайтты. Сонымен қатар өткен аптада бізде осы қараша айының жұмаларына үздік авторлық бағдарлама байқау өтті. Әуелі бұны бірінші дарын орталық өткізді. Енді өткен аптада бізде облыстық әдістеме орталық қолдауымен өткізді. Біз әуелі аудан кезеңді өткізіп, бұл жерде пән педагогтар арасында өте тың керемет жобалардың куәсі болдық. Осы жобаларға өз көзқарасымызды, өзіміздің ұсынысымызды айтып өттік. Болашақта жақсы жұмыстар күтпекшіміз. Сонымен қатар осы оқушылар арасында жақында ғана жыл сайын болатын Ақберен байқауы болып өтті. Ақберен байқауы 6 бағыт бойынша жүргізілді. Бұл жерде оқушылардың тек қана тіл шеберліктері ғана емес, өнерпаз оқушылардың айтыс өнері, жазба ақындар өнерлері, сонымен қатар осы мәнер оқу сайысы эссе жазу бойынша балалардың білімдері талқыланды, сарапқа салынды. Жыл сайын ауыз толтырып айтуға болады, біздің дарынды оқушыларымыз облыстық республикалық байқауларға барып, жүлделі орындар иеленіп жатыр. Енді қазір таңда білім саласын айтып кететін болсақ, аудан бойынша білім саласы қарқынды дамуда. Біздің әсіресе білікті ұстаздардың арқасында сабақтарды жоғары деңгейде өткізіп келе жатыр. Сонымен қатар осы пән мұғалімдері курста өздерінің білімдерін арттыру мақсатында курстан өтеді. Осы әр пән әдіскері өз пәндерімен бірге курстан кейінгі қолдау жұмыстарын өз деңгейінде жүргізіп келе жатыр. Жоспар аясында қарқынды жұмыстары, тренингтер, шебер сынып сабақтары жүргізіп келе жатыр. Сонымен қатар айтуға болады, кеше ғана бізде 25 қараша күні Сәкен Сейфуллин атындағы жалпы білім беру мектебінде кемеңгер жазушы, көрнекті суреткеріміз Сәкен Сейфуллиннің 130 жылдық мерейтойына орай облыстық ғылыми тәжірибелік конференциямыз болып өтті. Бұл конференциямызға біздің Шымкент қаласындағы жоғары оқу орындарынан Оразбаев Құрманғали ағайымыз, Мархал Байғұттың осы қыздары, мысалы Ахрима Байғұтова, Динара Байғұтова, Ақжол Қалшабек сынды беделді азаматтарымыз, ғалымдарымыз, доценттеріміз келіп, осы жас жеткіншек балаларымызға, педагогтарымызға керемет мағлұматтармен бөлісіп, өз баяндауын ортаға салды. Енді алға қойған жоспарымыз өте көп. Осы білім сапасын арттыруға бағытталған жұмыстарды алдағы уақытта бірлесе атқарамыз деген үміттеміз. 10 робототехникалық кешенді қамтамасыз етті. Қазірге бізде мына үйірме осылай оқушылар болашақ инженерлер бағдарламасымен оқытылады. Робототехниканың пән ерекшелігі осындай бізде құралдар өте көп, және де біз осы арқылы көптеген модельдер жасаймыз. Оның қалай құрастырылатынын оны тәжірибе жүзінде зерттейміз.
бізде әрқашанда сабағымыз өте қызықты да өтіп отырады. Күнделікті әр тақырыпқа сай біз балалармен жұмыс жасап отырамыз. Сол жұмыс жасау барысында балалардың сабақ барысында шаршамауына уақыт бөліп, осы сергіту сәтін жасап отырамыз. Сол кезде балаларымыз ойына деген мән беріп, сол бойындағы күш қуаттарын осындай сергіту сәттерімен өткізіп отырады. Қарабаев Алмас Оңасұлы асық атудан әлем кубогының жеңімпазымын және көшпенділер ойынының жеңімпазымын. Халықаралық дәрежедегі спорт шеберімін. Пушкин атындағы Протеклов мектеп лицейінің дене шынықтыру пәні мұғалімімін және үйірме жетекшісімін. Осы бізде үйірме жетекші асық ату және бес асықтан жаттықтырушымын. Бізде енді жетістіктер көп деп айтсам болады. Қазақстан чемпиондары осы мектептен 14 Қазақстан чемпионы бар, 13 күміс жүлдегері бар, және де мектеп лигасының 2 дүркін жеңімпаздары бар және күміс жүлдегерлері бар. Осы шәкірттеріміз Құдай қаласа әлемдік деңгейде шығып жатқан. Осы біздің Түлкібас ауданынан осы уақытқа дейін 29 Қазақстан чемпионы шыққан, 23 күміс жүлдегері және әлем кубогының 2 жеңімпазы шықты. Көшпенділер осы биыл өткен бізде көшпенділер ойынының күміс жүлдегерлері шыққан. Және де айтсам болады, Түлкібас ауданы осы республика бойынша ең мықты аудан деп айта аламын. Осы асық атудан бес асықтан жетістік жағынан. Мен асықпен 2019 жылдан бастап айналысып келе жатырмын. Осы күнге дейін асықтан 4 дүркін Қазақстан чемпионымын. Құдай қаласа келесі жылға Азия чемпионаты, әлем кубогына баруға үміткермін. Басында 2,5 метр круг беріледі. 2,5 метр кругтан атамыз өз ыңғайыңызға қарай еңкейіп, кішкене асықты дәлдейсіз. Сонымен дәлдеп, қолыңызды созып атып тигізесіз. Мінекей, қазақтың дәстүрлі ойындары. Жөнім Қалдыбек Үнжу Ерлан қызымен осы бес асық спорт қатысып келгеніме 3 жыл болды. Бұл спорт бізді төзімділікке, жылдамдыққа және мидың жақсы жұмыс істеуіне, қолдың моторикасын дамытуға көмектеседі. Біздің мен жетістіктерімді айта кетсек, бұл Қазақстан чемпионаты командалық есеп бойынша 2-ші орын, яғни күміс жүлде. Ал бұл ұлттық мектеп лигасы чемпионатының жеңімпазы болған кездегі берілген медаль. Бұл спорт негізі мидың жақсы жұмыс жасауына, қолдың моторикасын дамытуға, көзге, төзімділікке үйретеді. Здравствуйте, меня зовут Чиркина Светлана Юрьевна. Я являюсь родителем учеников, которые здесь учатся. В данной школе действительно очень хорошие работают учителя, компетентные, знающие свои предметы. Екі тілдегі мектеп қой, орыс қазақ мектебі. Шатаспасам 12 ұлт өкілдері бар ол мектепте. Жоғары деңгейдегі мектеп, осы лицей статусын алды 2 жыл бұрын. С детьми проводятся различные мероприятия, конкурсы, художественные конкурсы, конкурсы по танцам. Вот, детям здесь очень нравится учиться. Балаларымызды қаншалықты білетіндеріңізді ойын ойнатып жүрсек, бұл ережесі қазір мен сіздерге кез келген ата-анаға лақтырамын, қосып аласыздар және қай сұрақ түседі, сол сұраққа еркін жауап берулеріңізді сұранамын.
ұйымы барлық оқушылары біздің мектепте тәрбие сағатында ең бірінші әнұран орындаудан басталады. Біз әнұранды мектеп оқушылары болып шырқасақ. Алтындар даласы, ерліктің дастаны еліме. аудандық, облыстық, республикалық деңгейдегі олимпиадаларға, жарыстарға, конкурстарға, оқуларға қатысып, жүлделі орындарға ие болып жүр. Мектебімізде оқу тәрбие процесі толықтай дұрыс жолмен жоспарланып, сол жоспарлар жүзеге асырылып келе жатыр. Биылғы оқу жылында 1018 оқушының 137-сі үздік бағамен бітірді бірінші тоқсанда, 313 оқушымыз екіншілер қатарында бітірді. Бұл жалпы оқушылардың пайыздық құраммен есептеген кезде 52%-ын құрап отыр қазіргі таңда. Мынау мектебімізде қосымша білім беру жұмыстары толыққанды дұрыс жоспарланған, және сол жоспарға сай қазіргі таңда мектебімізде 12 спорт секция жұмыстары, 2 эстетикалық пәндерден үйірме жұмыстары, сонымен бірге робототехникадан үйірме жұмыстары жүргізіліп отыр. Жалпы алғанда оқушылардың 71%-ы үйірме жұмыстарына тартылған, және олар өз білімдерін шыңдап түрлі жетістіктерге жетіп отыр. Сәлеметсіздер ме? Мен Пушкин атындағы ақпараттық технологиялар мектебінің 11-ші сынып оқушысы Жеңіс Әсемай Мұратқызы. Мен мектеп президенті болып қызмет атқарамын. Және біздің өз-өзі басқару ұйымында 10 фракция болып жұмыс жасайды. 10 фракцияның ішінде қайырымдылық және еріктілер фракциясы, және спорт және денсаулық, мәдениет және өнер, одан бөлек еңбек және бақыт министрлігі және фракциялар жұмыс жасайды. Біздің мектепте өз-өзі басқару ұйымы болып түрлі іс-шаралар өткізіледі, және тура уақытында көңілді іс-шаралар өткізіледі. Мысалы, қаражорға бұл оқушылардың мектеп өміріндегі өздерінің уақыттарын бос өткізбеу мақсатында ұйымдастырылады. Одан бөлек апта сайын, ай сайын жоспар бойынша іс-шаралар қиыншылықтарды жетеді. деп айтсақ та болады. мақсатқа жете алады деген. Жалпы және оқушымыз алтын сапа олимпиадасына қатысып облыстан жүлделі екінші орынға иеленді.
Айхын, тұра ғой. Балтабек Айхын аудандық пән олимпиадасына қатысып, жүлделі екінші орын. Көптеген облыстық аудандық біз ол жастардың жүлдегері саналамыз. Жалпы бізде